Егер Құрама Штаттар сауда-саттыққа тағы да шектеулер енгізсе, Қытай мұны қарымтасыз қалдырмайды. Сарапшылардың ойынша бұл жауап алдымен Американың энергетика саласына ауыр тиюі мүмкін. Блумбергтің хабарлауынша, арадағы алауыздықтан әсіресе мұнай импорты зардап шегет. Әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары Қытай өндірісінің тауарларына қойылған тарифтерді 50 миллиард долларға жеткізген Трамп әкімшілігі енді баж салығын 100 миллиард долларға жеткізетінін жарыса жазып жатыр. Бұған жауап ретінде Қытай ақштың мұнай химиялық өнімдері мен сұйылтылған пропанға тарифті өсіреді. Бұл аздай Қытай ақштан әкелінер этанол импортын тоқтатып тастауы да мүмкін, деп жазады автор. Шикізат ісінің сарапшысы Уилл Юньнің ойынша Қытай ақштан жеткізілер қуат тасымалдаушыларына аса мұқтаж емес. Өйткені қажет өнімді басқа жақтан да алдырта алады. Ал энергетика ақштың осал тұсы. Сондықтан тараптар арадағы келіспеушілікті реттеп, ымыраға келе алады, дейді сарапшы. Citigroup деректерінде былтыр ақштан Қытайға импортталған мұнай көлемі алдыңғы жылмен салыстырғанда 2 есеге көбейіп, тәулігіне орташа есеппен 435 мың баррельді құраған айтылады. Бұл шамамен 8 миллиард 200 миллион доллар. Арктика мұзы қыста да азайып барады, деп хабарлайды норвегиялық энерготелеарнасы. Бұған дейін солтүстік мұзды мұхит қыста тез қататын. Қазір Баренц теңізіндегі мұз көлемі кішірейіп кеткен. Мұхиттың өзге бөліктерінде осындай жағдай күтіп тұрған анық. Бұл келеңсіз құбылыс соңғы 4 жылда анық байқалып отыр. Жаз кезінде мұхиттағы мұздың аумағы 4,5 миллион шаршы шақырым көлемінде, ал 1980 жылдары мұз 8 миллион шаршы шақырымнан астам жер алып жататын. Биылғы қыста солтүстік мұзды мұхитының температурасы әдеттегіден 4 градусқа жылы болды, ал ауа температурасы 7 градусты көрсетті. Норвег ғалымы Ларс Метсрюттің ойынша 2020 жылдардың жаз айларында солтүстік мұзды мұхитында мүлдем мұз қалмайды. Кейін қыста да осындай жағдай қайталанбақ. Мұның пайдалы әрі зиянды тұстары да бар. Кеме шаруашылығы дәуірлеп, балықшылардың айы оңынан туады. Пайдалы қазбаларды өндіру ісі де өрге басады, бірақ жылынудың пайдасы осымен тәмәм. Климаттық өзгерістердің кесірінен күллі экожүйе өзгеріп, мұз бетін мекендеген тіршілік иелеріне қатер төнеді, деп жазады басылым. Танысып қойыңыз, Фрибо Верж ресурсы жалғыз басты адамдардың өмірін жеңілдету мақсатында құрастырылған құлтемір туралы жазыпты. Фрибо ұялшақ жастардың бір-бірімен еркін араласуына әсер етеді, деп жазады басылым. Корея инженерлерінің қолынан шыққан мысық робот жапондық режиссер Хаяо Миядзакидің анимациялық фильмдерінің кейіпкеріне ұқсайды. Тұлғасы жануарларға келетін, оның денесінің ортасындағы экранда түрлі көңіл күйді білдіретін интерактивті көздер орнатылған. Фрибо адамның күнделікті тірлігін бақылап, иесінің дыбысын қалт жібермей қадағалап отырады. Үйге кісінің кіргені, жарықты қосқаны, тіпті үй үшін жинастырғанын да елеусіз қалдырмайды. Осыдан кейін робот мысық қожайынын чат арқылы басқа біреумен сөйлесуге шақырады. Алғашқы сынақ жұмыстары оң нәтижесін берді. Тәжірибеге қатысқандар достарымен бұрынғыдан көбірек хабарласқанын жеткізіпті. Жапондар үшін сакура тегін гүл емес. Күншығыс еліндегілердің бұл өсімдікке неге сонша мән беретіні туралы Ивате Ниппо басылымынан оқи аласыздар. Жапондар сакура гүліне ән арнап жыр жазады. Тіпті фильмдер түсіріліп, театр қойылымдары да осы гүлге арналады. Сакура гүл деген кез жапондықтардың өмірінің маңызды кезімен тұспа-тұс келеді. Оқуға түсу немесе бітіру, астанаға көшу, кездесу мен қоштасу секілді өтпелі кезеңдердің бәрі де осы гүлсіз өтпейді. Сондықтан әр адамның жүрегінің төрінен орын алған сакура түрлі естеліктерге толы. Жапондар сакураны әдемілігі үшін құрметтейді. Оның гүлдеген кезі мен жапырағы түскен уақытта өмірдің өтпелі екендігін еске салады, деп жазады автор. Сакураға пайымдау дәстүрі 12-14 ғасырларда әскери құрылымдар арасында кеңінен тараған. Сол кездегі император Сага Синсенен храмының бағындағы жасыл желек астында аста төк дастархан жаяды екен. Кейін бұл жоралғы қарапайым халыққа да жетеді. Қазірде сакураның арқасында Жапония көл-көсір пайда тауып отыр. Әсіресе наурыз, сәуір айларында елге мыңдаған туристер келеді.